дұрыс, жаңағы дұрыс, мысалы, финики жесеңіз болады, міндетті түрде конфет, печенье, торттар жедің қажеті жоқ қыздар. Қош келдіңіздер, барлықтарыңыз. Саламатсыздар ма? Қыздар, бүгінгі жалпы тақырыбымыз көктем мезгілінде қалай күтіну керек. Сол жайлы айтқым келіп отыр. Қазір тағы қыздар қосыламыз деп жатыр. Қосылсын, сосын бастаймыз, иә? Сәл күте тұрыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, онда астына жаза кетсеңіздер. Мен сізге айтып тұрмын ғой, пыпы тамақ жеймін, бірақ тәтті жеп қоям. Құрт жеп қоям, нарушение болады дейді. Қыздар, құрт жегенде, сіздер мысалы көп құрт жеудің қажеті жоқ, білесіздер, құрттың составында тұз бар, иә? Сіз егер көп құрт жейтін болсаңыз, ағзада артық су жиналады, өйткені тұз адамда мына жидкостьтің барлығын денеде ұстап тұрады. Сол себепті сіздерде отек болуы мүмкін денеде. Күнде мысалы, күнде емес, мысалы аптасына 1-2 рет жесеңіз ештеңе етпейді. Ең бастысы күнде жеудің қажеті жоқ қыздар. Қосылып жатыр екен. Қош келдіңіздер. Біз бастай берейік, иә, қалған қыздар қосыла жатар. Жалпы қыздар, сұрақтарыңыз болса жаза бересіздер, мен айта берейін. Жалпы білесіздер, көктем мезгілінде көп адамдардың иммунитет түсіп кетеді. Не үшін? Өйткені сіздер қысы бойы әртүрлі жаңағы дәрумендермен тамақ жемедіңіздер, әрбір жеген тамақтарыңыздың ішінде витамин өте аз. Сіздерде гиповитаминоз болады, өйткені А витаминоз деп жатқан жоқпын. А витаминоз ол организмде мүлдем витамин болмаған кезде, иә, қандай да бір витамин мүлдем болмаса, ол А витаминоз. А гиповитаминоз деген біздің ағзамыз әлсірейді. Көп сіздерде болады ма, мысалы, осы көктем келген кезде? Көктем келген кезде сіздерде қазір көктем келген кезде, қыздар, бастарыңыз айналып, я әлсіреп, көп жатқыларыңыз келеді, сондай болады ма? Болса, мына жерде плюсиктер қойып кетсеңіздер, мен көріп отырайын, шынымен де сондай жағдайлар сіздерде болды ма, болған жоқ па, қыздар? Әлсіреу болады, я, көктемде? Көп қыздарды мен байқаймын, марафонға қатысып жүрген қыздардың өзінде сондай жағдайлар өте көп кездеседі. Өйткені сіздер қысы бойы сіздер ешқандай дәрумен қолданбадыңыздар, сол себепті сіздерде мына көктем мезгілінде әлсіреу болады қыздар. Мен мына жерде комментарийді өшірейін, я, плюсиктер қойып жатыр екен, я, көп қыздарда болады екен ондай жағдайлар. Комментарийді өшіріп тұрайын қыздар, мен нақты ойымды тиянақты сіздерге айтып түсіндірейін, сосын сұрақтарыңызды қоя бересіздер. Нақты жаңағы сұрақтарыңыз болатын болса, мына жерде сұрақ белгісі бар, соған қойсаңыздар болады. Жалпы қыздар, көктем мезгілінде сондай болмас үшін, иә, міндетті түрде сіздер дұрыс тамақтанудан бөлек қосымша, иә, дәрумендер қабылдауларыңыз керек. Мен алдын сіздерге айтқан болатынмын, қандай өзім дәрумендермен қолданып жүрмін, иә, барлығын айтып жүрмін. Өйткені мен өзім Астана қаласында тұрамын. Астана қаласында білесіздер, 365 күн болатын болса, соның 360 күнінде күн жоқ, иә? Оны барлықтарыңыз білесіздер. Күн жоқ болғандықтан бізге жағы витамин D3 дәрумен міндетті түрде күнделікті қабылдап жүру керек. Егер мені естіп жатсаңыздар, жүрекшені басып кетсеңіздер қыздар, барлығы жақсы естіліп тұрса. Күн жоқ. Біз не істейміз? Біз қосымша D3 витаминін қабылдаймыз. Мен сіздерге көрсетейін, я, мен қандай D3 витаминін қолданып жүрмін. Міне. Сіздерге теріс қарап көрсетіліп тұрған болуы мүмкін. Мен осылай D3 міне күнделікті. Мен осы D3-ді бір капсулада күнде қолданам. Дәл солай қыздар, сіздер де өздеріңіз күнделікті D3 витаминін қолданып жүріңіздер. Оның ешқандай зияны жоқ. Профилактика ретінде күніне бір капсуладан қолдансаңыздар болады. Ал егер ол жидкий түрі болатын болса, бір каплядан қолданып жүрсеңіздер болады. Оның ешқандай зияны жоқ. Оның тек ағзаға пайдасы болмаса, зияны болмайды. Сосын қыздар, біз дұрыс тамақтанып жүргенде біз өте аз рационда майды қолданамыз, иә? Не үшін? Өйткені біз семіріп кеткіміз келмейді, дұрыс емес майларды қолдану біз үшін өте қауіпті, өйткені артық салмақ, жаңағы қандай да бір ауру пайда болуы мүмкін денемізде, иә? Міне, мен қараңыздар, омега-3 сіздерге көрініп тұр ма? Мына омега-3-ді мен күнделікті 2 мезгіл, кей кезде 3 мезгіл қолданамын. Мен үшін осы жеткілікті. Омега-3-ді мен міндетті түрде қолданып жүрмін, қараңыздар қанша қалғанын.
күнделікті 2-3 мезгіл қолданамын. Өте пайдалы. Менің көзімнің көруі 100%. Менің көзім ешқашан, мен қазір очки тақпаймын мүлдем. Бұрын болған сондай жағдай очки тағып жүретін едім қыздар. Қазір мүлдем очки тақпаймын. Сосын Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан ғой, қара зере майында бүкіл шипа осы қара зере майында дейді, иә? Мен міндетті түрде күнделікті қара зере майын қолданамын. Мынау қара зере майы, мен сіздерге капсуласын көрсетейін, иә? Міне. Вот. Күнделікті 2 мезгіл осы қара зере майын қолданып отырамын. Аллаға шүкір, менің иммунитетім өте жақсы. Мысалы, көп адамдар осы қыс мезгілінде жаңа ковидпен көп ауырды, иә, коронавируспен, инфекциямен, иә. Не үшін? Өйткені олар күнделікті жеп жатқан тағамдарында қаншалықты дәрумен бар екенін білмейді. Өйткені білесіздер, қазір продуктаның барлығының ішінде химия бар, иә, оның барлығы жақсы жерде өспейді. Оның ішінде дәрумендер өте аз, қыздар. Сол себепті сіздер де міндетті түрде, иә, менің марафонма қатысып жүрген қыздар, сіздерге ескерту, міндетті түрде қосымша дәрумендер қолдануларыңыз қажет. Міндет түрде, өйткені сіздердің күнделікті рациондарыңызда қаншалықты сіздер 1 кило, 2 килограмм алма жейтін болсаңыздар да, қажетті А дәрумені сіздер ала алмайсыздар ол жаңағы алмадан. Өйткені бір күндік норманы мен барлығын өзімнің YouTube каналымда бар, қыздар, көрсеңіздер болады сол жерден, соны міндет түрде қолданып жүру керек. Сосын қыздар, қазір, қараңыздар, қазір көктем мезгілі, иә? Мен сіздерге өзім қолданып жүрген, міне, өзім қолданып жүрмін, бұл тұнба, настой дейді ғой енді. Бұның ішінде, қараңыздар, не бар екен, қараңыздар, шына жерде, мен оқып берейін составын сіздерге. Фундук бар, фисташки бар, грецкий орех, миндаль, арахис, семечки, тыквенные семечки, семена черного тмина. Черный тмин жүрген жерде всегда барлығы, қыздар, натуральны. Мына мен алып отырған, иә, ішінде натуральный мед бар, қыздар. Сіздер білесіздер, мен қыздарға айтам, сахар жеуге мүлдем болмайды. Не үшін? Өйткені сахар сіздерде артық калория. Артық пустой калория, қыздар. Ондан ешқандай сіздер витамин алмайсыздар, құр босқа артық салмақ қосылады. Ертең сахарны диабет болып кетуі мүмкін сіздерде. Сол үшін міндетті түрде, қыздар, міне, мен алып жүрген күнделікті осыны мен 2 мезгіл, мынаны қасықпен аламын да, чайный ложкамен 2 мезгіл мен күнделікті қолданып отырам. Сол арқылы менің иммунитетім 100%, қыздар. Ауру, ондай нәрселер, Аллаға шүкір, біздің үйде ондай жоқ. Дәл солай, сіздер де өздеріңіздің иммунитеттеріңіз көтеру үшін, иә, қыздар, міндетті түрде қолдансаңыздар болады. Біз айтамыз ғой, гемоглобинді көтеру үшін, иә, қан қысымымыз түсіп кеткен жағдайда гемоглобинді көтеру қалай көтереміз? Біз бүкіл жаңағы жаңғақты аламыз, мейізді аламыз, иә, жаңағы өрікті аламыз, барлығын мясорубкадан өткізіп, иә, сосын медті қосамыз да, барлығын араластырып қойып қоямыз. Солай біз күнделікті бір рет, екі рет таңертең аш қарынға ішіп, жаңағы өзіміздің гемоглобинді көтереміз, сосын иммунитетімізді көтереміз. Дәл сол сияқты, бірақ сіздер білесіздер, оның барлығы өте қымбат, қыздар. Сосын сіздердің алып жатқан медтарыңыз, иә, балдарыңыз, ол сіздер 100% сенімді емессіздер ғой. Иә, алып жатқан медтарыңыз 100% натуральны екеніне білмейсіздер сіздер. Сол үшін, міне, мен осылай халал, қыздар, мына көркем дүкенде, иә, барлығы өте арзан бағада, сіздер қолдан көрсеңіздер болады, өздеріңіз осы парақшаға кіріп көріңіздерші, көркем дүкен деп, осы инста парақшаға кіріңіздер да, сол жерден бүкіл мына продукцияны көрсеңіздер болады. Міне, 100% прям көрініп тұр ғой, ішінде қандай жаңғақтар бар екенін, иә, ішінде мед бар екен, барлығы осындай дайын түрінде сіздерге ұсынылады. Ең бастысы, мен қандай жаңағы дәрумен алсам да, барлығының ең бастысы маған халал болғаны 100% мен үшін ол маңызды. Сіздер үшін енді білмеймін, ол өздеріңіздің еріктеріңізде, бірақ бүгін мен осы эфирді не үшін арнап отырмын, өзімнің марафонма қатысатын қыздардың жағы дұрыс тамақтанып, иә, әрбір тамақтары халал болуына өте қатты маңызды мен үшін. Өйткені алдағы уақытта сіз өзіңіздің балаңызға сол тамақты жасайтын боласыз, иә, өзіңіздің балаңызға, отбасыңызға сол тамақты беретін боласыз. Әрбір ішіп жеген тамақтарыңыз халал болуы қажет. Мына продукция мен алып отырған тұнба настой 100% халал, қыздар. Мына әрбір алып отырған жағы витаминдеріңіз бар ғой, D3 болсын, омега болсын, иә, балаларымызға да бар, қыздар. Балаға да міндет түрде D3 міндет түрде берілу керек. Мына жерде екеуі бірге келеді. D3 мен
жаңағы черный тмин дейміз ғой, қара зере майы, екеу бірге келеді. Ол иммунитетті өте жақсы көтереді қыздар. Сіздер де қолданып көрсеңіздер болады. Міндет түрде оның нәтижесін алдағы уақытта өздеріңіз де көретін боласыздар. Ең басты сіздер жаңағы аптекадан аласыздар ғой, дұрыс па? Аптекадан жаңағы бағасы удай енді, оларды айтпай-ақ қояйын да, өзім алып жүретінмін алдын. Шынымен де бағасы өте удай, сосын оның составын қараңыздар, қаншалықты ішінде қоспа қосылған. Сіздер оны оқып көрсеңіздер, өздеріңіз таң қаласыздар. Ішінде даже мүлдем өте аз витамин, өте аз дәрумен, бізге қажетті дәрумен күнделікті, оның ішінде өте аз болады қыздар. Сол үшін міндет түрде натуральный, табиғи өнімдерді қолдануға тырысыңыздар. Өйткені сіздер табиғи өнімді қолданатын болсаңыздар, сіздерде жаңағы соған жаңағы айтады ғой, привыкание дейді ғой, организмнің привыкание деген нәрсесі болмайды. Сіздер оған жаңағы тәуелді болмайтын боласыздар. Мысалы, кей дәрілер былай шығарылады да, сіздер ол дәріні күнде қабылдап жүресіздер, қандай да бір витаминді. Сосын ол витамин тоқтатқан кезде бірден кері әсері пайда болады. Ол аптекалардың, ол жаңағы фармдардың, фарм производствоның сондай өздерінің маркетинговый план болады. Өйткені сіздер оны постоянно алып, олардың бизнестерін дамытып отыруларыңыз керек. Ал мына жерде бұның барлығы табиғи қолдан жасалған қыздар. Бұның ешқандай привыкание деген жағы өзіне тәуелді қылып қоймайды. Иммунитетіңізді жақсылап көтеріп аласыз ба? Соның өзі сізге бір жылға жеткілікті қыздар. Иммунитетті ары қарай ұстап тұруға. Ал қандай да бір химияны сіз алатын болсаңыз, ол сізге 100% өзінің нәтижесін бермейді қыздар. Сол үшін әрбір алған заттарыңызды, міндет түрде мұқият болып қараңыздар. Сосын қыздар, осы ковид кезде, осы көп адамдар осы имбирді іздеді. Не үшін? Өйткені бүкіл медицина мойындап отыр. Бүкіл адамдар, бүкіл халық, бүкіл ел мойындап отыр. Осы имбирдің пайдасы қаншалықты маңызды екенін қыздар. Қаншалықты күшті екенін барлығы біледі, бірақ білесер бағасы удай болып өсіп кетті сол кезде. Сосын жаңағы базарда болсын, қай жерде болсын, оның барлығының сақталуы өте маңызды. Сіз қандай да бір имбир алсаңыз, оның қалай сақталғанын сіз білмейсіз қой, қай жерде тұрғанын, мысалы білмейсіздер да? Сол үшін міне табиғи готовый сіздерге имбир. Бұның составында тек имбир таблетка түрінде шығарып қойды, өте қолайлы қылып. Сіздер аласыздар да, күнделікті 1-2 таблеткадан ішіп отырасыздар. Бұл сіздерге тоже иммунитетті көтеруге. Қазір қайтадан біздің Нұрсұлтан қаласында, Алматы қаласында қайтадан өршіп жатыр. Осы вирус өршіп жатыр. Мен өзім поликлиникада салауатты өмір салты дәрігері ретінде сіздерге ұсынарым қыздар, міндет түрде алып ішіп көрсеңіздер болады. Еш өкінбейсіздер қыздар. Қанды тазалайды, жүйке жүйесін жақсартады қыздар. Ең бастысы сіздерде запор болмайды. Ас қорыту процесін жаңағы қалпына келтіреді. Көп қыздарда менде запор болып жатады. Оның барлығының себебі жаңағы дұрыс тамақтанғанда бізге керекті дәрумендердің аздығы және де майдың аздығы. Ағзада, өйткені сіздер осынша жыл жаңағы майлы тамақтар жеп-жеп келдіңіздер да, дұрыс тамақтану кезінде қалыптасу үшін, асқазанымыз реттелу үшін міндет түрде біз дұрыс тамақтанып және де жаңағы пайдалы майларды қолданып отыруымыз қажет. Сонда ғана біздің іш құрылысымыз реттеліп, запор деген проблема мүлдем өмірімізде болмайды қыздар. Сосын, мына қан айналымын жақсартып, жаңа бүкіл жүйке жүйесін, бүкіл ағзамыздың жұмыс жасау процесін жақсартады қыздар. Сіздерде мына көбінесе жаңағы давлениесі жоғары қыздар, не үшін? Өйткені сіздерде артық салмақ бар. Артық салмақта мына жүрекке артық май жиналады қыздар. Соның барлығын реттеу үшін міндет ұмытпаңыздар, жарайды ма? Міндет түрде қолданып жүріңіздер. Өздеріңіз алдағы уақытта да жаңағы көріп, біліп, зерттеп алыңыздар. Қандай да бір продукцияны алғанда табиғи болуына мән беріңіздер. Сосын ол жаңағы заттың халал болуына мән беріңіздер. Осы көктем мезгілінде көп қыздарда шаш түсуі бар, шаш түсуі проблемасы өте жиі кездеседі қыздар. Сосын қараңыздар, сусабын, шампунь. Көп қыздардың проблемасы шашын түсуі. Міне сіздерге 100% табиғи. Сіздерде мына жерде сусабын дейді. Для роста и против выпадения волос. Османы барлығымыз білеміз, Османы қолданған қыздар бар ма? Бар болса мына жерде жүрекшені тастап кетсеңіздер, жүрекшені басып өтсеңіздер қыздар. Османы не үшін қолданатынын білесіздер ма сіздер? Османы көбінесе мына
кешіріңіздер. Мына қасымызды, сосын кірпігімізді, иә, қалыңдату үшін міндетті түрде біз османы қолданып жүреміз. Дәл солай, мына шампуньда, мына осма бар ғой. Қалай айтатынын білмедім, бірақ бізде осма деп айтамыз. Османы жаңа қасымызға жағып, сосын кірпігімізге жағатын болсақ, бізде мына нелеріміз бар ғой, қасым. Мен мысалы қасымды мүлдем жумаймын. Менің қасым өте қалын негізді, өйткені мен постоянно қолданып жүрем. Османы міндетті түрде қолданамын. Сосын маған айтады Гүлбала ханым, сіз шашыңызды қалай қорғайсыз, иә, қандай шампуньмен жуасыз? Өте көп қыздар менен сұрады. Мен кокос майымен массаж жасаймын міндетті түрде аптасына 2 рет. Сосын осы шампуньді қолданамын. Сіздер де көрсеңіздер болады. Бір айдың ішінде сіздерде шынымен де нәтиже мықты болады. Өздеріңіз шоке боласыздар. Көрген кезде, вот, алып көріңіздер, табиғи қыздар, құрамында ешқандай жағы артық зат жоқ. Тек шашты қалындатуға, шаштың түбін нығайтуға өте жақсы көмектеседі. Сол үшін сіздер де алдағы уақытта міндетті түрде қолданып, өздеріңіз жағы көрсеңіздер болады. Сосын османы қасқа, кірпікке жағамыз қыздар. Иә? Менің қыздарым жағы, мен марафонға қатысып отырған қыздарым мына жерде отыр, соның барлығын айтқым келеді. Міндетті түрде күнделікті өздеріңіздің бет күтімдеріңізге, шаш күтімдеріңізге, иә, қастарыңыз болсын, кірпіктеріңіз болсын, еріндеріңіз болсын, иә, жаңағы бүкіл денелеріңіздің күтіміне өте қатты мән беріңіздер. Екен сіздер арықтап жатқан кезде мына денелеріңіз, мына жерде маған звондап жатыр екен. Сосын қыздар, ары қарай сусабының не үшін керек екен, қандай сусабын екен, мен сіздерге өзімнің қолданып жүргенімді көрсеттім қыздар. Сіздер де алдағы уақытта қолданып көрсеңіздер болады. Бетке мен әрдайым маска жасаймын. Маска жасаймын, мына қараңыздар, маска пленка деп тұр. Бұл маска қара зере жағы ішіне қосылған қыздар. Қара зере бар жерде барлығы өте пайдалы қыздар. Қандай да бір продукцияны сіздер қолданған кезде, иә, мына беттеріңіздің бүкіл порылары бар ғой ішіндегі, иә, соның барлығын жағы тазалау үшін мен күнделікті емес, енді аптасына 2 рет мен осы масканы қолданып отырам. Ешқандай сіздерде жаңағы беттеріңізге қандай да бір аллергия ондай шығып кететін болмайды ешқашан. Еш уайымдамаңыздар қыздар. Масканы міндетті түрде қолдансаңыздар болады. Ешқандай жаңағы құрамында артық зат жоқ қыздар. Сосын қыздар, осы жаңағы ковид кезде, иә, осы вирус кезде көбінесе көп адамдарда тұмау болды, иә. Тұмау болды, тамақтары бітелді, мұрындары бітелді. Сол кезде не істедік? Біз аптекаға бардық та, жаңағы тамағымызға себетін әртүрлі өте зиянды, бір жағынан өзіне әрдайым жаңағы мұқтаж ғып қоятын, иә, өздерін қайта-қайта алуымыз үшін өздеріне жаңағы бір қолданған соң оны сіздер тастап кететін болсаңыздар, тамақтарыңыз қайтадан ауыратын болады қыздар. Мына жерде қараңыздар, чудо масло. Мен осы майды міндетті түрде жаңағы ауырған кезде тамағыма себу үшін қолданам. Бұда привыкание деген жоқ қыздар. Бұда привыкание деген жоқ. Сол үшін сіздер бір рет қолданасыздар ғой, иә? Сол кезде уже қайтадан қолданудың қажеті жоқ болады. Тез кетіреді қыздар. Бұның құрамының ішінде де чёрный тмин бар. Қара зере майы бұның ішінде де бар қыздар. Сосын бұның жаңағы халал екеніне мән беріңіздер. Бұл мен сіздерге көрсетіп отырған барлығы табиғи өнім қыздар. Табиғи өнімнен ешқашан сіздерде зависимость деген нәрсе болмайды қыздар. Әрдайым алдан жағы біреулердің жағы рекомендациясы болады ғой. Мынаны ал, мынаны ал, мынандай дәрігерлердің өздері айтып отырады, иә, мысалы. Оның барлығы жаңағы аптеканың алдын ала заказ беріп қойғаны. Сіздің алдыңызға пациент келетін болса, мына дәруменді беріңіз, ертең мен сізге мынандай процентін беремін деген сияқты. Дәл солай сіздер де алданып қалмаңыздар қыздар. Әрбір жеп ішкен тамақтарыңыз, әрбір қолданған заттарыңыздың барлығы халал болуына мән беріңіздер қыздар. Менің алып отыратыным міне чудо масло. Қолданамын, өкінбеймін, ешқандай привыкание деген жоқ бұда. Сіздер де алдағы уақытта, иә, егер қолданатын болсаңыздар, міндетті түрде көрсеңіздер болады составын. Сосын мені қараңыздар. Мына жерде жаңағы тұмау боламыз деп айттым ғой. Тұмау болған кезде мына жерде хорошо для лечения кашля дейді, простуды дейді и астмы дейді. Сіздерде сондай жаңағы симптомдар болған ба қыздар? Мына продукцияның өзі де халал деп сіздерге көрініп тұр да мына жерде де. Соны сіздер де алдағы уақытта қолданып көрсеңіздер болады. Сосын жаңағы біз айтамыз ғой, мұрынға қалай айтатын еді, аттарын есімнен шығып кетті, називин деп айтамыз, иә, әртүрлі спрейларды қолданамыз.
оның барлығын сіздер де білмейсіздер қаншалықты жаңағы мына біздің мұрнымызға әрдайым қаншалықты зиянды нәрселер барып жатқанын сіздер білмейсіздер қыздар. Мына жерде мен сіздерге суретін көрсетіп қойдым ғой, тоже міне капли для носа. Мұрынға тамызасыздар, бұның ішінде де черный тмин, қара зере майы бар қыздар. Сіздерде бұны қолданған кезде шынымен де ешқандай мұрынмен сіздерде проблема болмайды, тез ашады мұрынды. Сосын жаңа ринит, я гайморит көп адамдарда мен кездеседі, екен біздің жаңағы емханаға келеді, я гайморитпен өте көп адамдар кездеседі. Соларға всегда айтып жүрем, алып көріңіздер, қолданып көріңіздер, еш өкінбейсіздер, ешқандай химия жоқ, 100% табиғи өнім қыздар. Бұл ең бастысы халал екеніне мән беріңіздер. Әрбір тамақтарыңыз, заттарыңыздың барлығы міндетті түрде халал болу керек. Сосын грипп, аллергия, я жаңағы көктем мезгілінде аллергия өте көп, мұрындарыңыз тоқтамайтын кездер болады, я вот соған да өте жақсы көмектеседі қыздар. Тұмау кезде де өте қатты көмектеседі. Алдағы уақытта сіздер де қолданып көрсеңіздер болады қыздар. Мен көп сөз баймын қыздар, я мен барлығын сіздерге көрсетіп жатырмын өзімнің қолданатын, я даже сіздерге білесіздер ма, мен өзімнің қолданатын дезодорант дейді ғой, міне 100% табиғи қыздар. Енді өзім айтқым келмеді, бірақ сіздерге қызық қой қалай қолданады, я ешқандай жаңағы артық иіс ештеңе жоқ, табиғи дезодорант. Бұда сіздерде білесіздер, жаңағы басқа дезодоранттарды алған кезде оның барлығы жаңа порыларды бітеп тастайды. Бітеп тастайды да, сосын сіздерде рак ауру пайда болуы мүмкін. Әрбір дезодорантта сіздер мән берулеріңіз керек составына. Составы өте-өте нашар. Айтады ғой, 24 сағат дейді, 48 сағат. Ойланыңыздаршы, 24-48 сағат сіздердің порыларыңызды бітеп тастайды. Сол кезде, жаңа бітелген кезде сіздерде артық терінің бәрі шығып кету керек қой. А шықса ол білесер иісі жаман болып тұрады, я олар специально бітеп тастайды, жаңағы нәрсемен жамап тастайды, сол арқылы сіздерден иіс шығармай тұрады. Ал мына өнім дезодорант мен алып жүрген осы көркем дүкеннен аламын қыздар, 100% табиғи, ешқандай порыды бітемейді, иісі де мүлдем шықпайды қыздар, ешқандай неприятный сіздерге жаңағы көрініс болмайды да, жаңағы бір жерлеріңіз терле болай жүрмейтін боласыздар, 100% табиғи. Сосын қыздар, алдағы уақытта я қандай да бір дәрумен алатын болсаңыздар да, я әрдайым осы көркем дүкенден бүкіл затты халалын ала аласыздар. Мына жерде мен сіздерге менеджердің номерін жазып қойдым, скриншот қыбасаңыздар болады. Сосын осы көркем дүкен деп жаңағы инстаграм парақшадан іздесеңіздер болады. Егер қыздар менің атымды айтатын болсаңыздар, я Гүлбала жаңағы 2021 деп промокодты айтыңыздаршы, промокодты олар бірден уже түсінеді. Гүлбала ханым сіздер жаңағы Гүлбала ханымның қыздары екендеріңізді түсінеді, сосын сіздерге 10% жеңілдік жасаймыз деді. Вот мен именно мен өзім сұрап алдым, өтініш сіздерден, менің қыздарым егер сіздерден алатын болса, я сіздердің дүкендеріңізден көріп өздеріне керек затты алатын болса, сіздер оларға жеңілдік жасайсыздар ма деген едім. Я әрине деді, егер Гүлбала 2021 деген промокодты айтатын болса деді, біз ол сіздің қыздарыңызға, именно тек сіздің қыздарыңызға деді 10% жеңілдік жасаймыз деді. Вот мына жерде WhatsApp номерін жазып қойдым, жазып сақтап алсаңыздар болады, немесе мына көркем дүкен деген инста парақшаға кіріп бүкіл тауарлардың барлығын көріп шықсаңыздар болады. Өздеріңізге ұнаған, өздеріңіз жаңағы бала шағаларыңызды я дұрыс тамақтануға жаңағы үйретіп жатқан болсаңыздар, дұрыс заттарды, дұрыс жаңағы өнімдерді қолдану, я міндетті түрде барлығының халал екеніне 100% мен сіздерге гарантия бере аламын қыздар. Сіздер де алып қолданып көрсеңіздер болады, өздеріңіз нәтижесін көргеннен соң ғана барып өздеріңіз туыстарыңызға айтсаңыздар болады. Сосын ғана шынменде сіздер уже жаңа 100% өздеріңізге сенімді болып айта аласыздар да, олар да сосын шынменде екен жаңа сеніп алатын болады қыздар. Соны естен шығармаймыз, жарай ма? Міндетті түрде Гүлбала 2021 деп айтуды ұмытпаңыздар. Сол қыздар, мен мына жерде сұрақтар көп кеватыр екен, мә сонша сұрақ. Мына жерде мен номерін жазып қойдым қыздар, осы қызға жазыңыздар, немесе мына жерде көркем дүкенге прямой кірсеңіздер болады. Міне, бұны қалай алуға болады дейді. Мен мына жерде комментарийді қоссам, я осы жерде көркем дүкеннің жаңағы менеджерді отыруы керек, егер отырған болса сіздерге барлықтарыңызға жауап беретін болады. Бұны қалай алуға болады қыздар, мына жерде мен айттым ғой, номерін жазып қойдым дедім, соған жазсаңыздар болады. Қайдан алуға болады дейді көркем дүкен қыздар.
сіздерге қалаған жерлеріңізге жеткізіп барады. Почтамен любой қалаға жеткізеді. Бұл витамин аптекада алынады ма дейді? Алдыңыз ба? Жоқ, қыздар, бұл аптекада жоқ бұл өнімдер. 100% халяль, натуральный өнімдер аптекада жоқ. Сол үшін сіздер мына WhatsApp номерге жазыңыздар, барлықтарыңыз. Сосын Гүлбалай 2021 деп айтсаңыздар, 10% жеңілдік жасайды. Любой затқа 10% жеңілдік жасайтын болады. Өздеріңізге керегін ғана аласыздар, қыздар. Міндетті түрде мынаны ал, мынаны ал демеймін, өздеріңізге керегін аласыздар. Өзі осылай ма фигураңыз дейді, диета ПП ұстап жүресіз бе? Әрине, қыздар, мен постоянно ППда жүрем. Менің фигурам енді қалай көрсетейін сіздерге? Міне. Менің фигурам. Мен артық салмағым жоқ, қыздар. Өзім бойым 1.75, салмағым 59-60. Мен үшін идеальны. Барлығы мен үшін идеальны, қыздар. Мен бүкіл сіздерге барлық фишкаларымды ашып беріп жатырым десем де болады. Өйткені мен әрбір өзімнің оқырманым, я, өзімнің жағы қыздарым, маған марафонма қатысып жатқан қыздардың барлығы тек халал өніммен қолданса екен. Тек жағы табиғи заттармен қолданса екен. Ешқандай химияға өздерінің жағы, ертең білесіздер ғой, химияның арты не болатынын. Сіздердің бауырларыңыз отырады, бүйректеріңіз ауыра бастайды, асқазан, я, гастрит, панкреатит, язва болып кету мүмкін. Сіздер білесіздер, қандай да бір таблетканы көп іше берген кезде мына асқазан жарасы пайда болуы мүмкін. Сіздер ондай нәрсені қаламасаңыздар, я, міндетті түрде әрбір тауарларыңыз, алып жатқан заттарыңыздың барлығы міндетті түрде халал болуына назар аударыңыздар. Мысалы, спрей сіздер постоянно балаларыңызға қолданасыздар, ол спрейді, я, ол өтірік емес қой, постоянно біз тамағымыз ауырса барамыз аптекадан қымбат бір спрейді алып келеміз, пайдасы күшті сияқты көрінеді да бізге, себебіміз, бірақ одан ешқандай нәтиже шықпай жатады. Не үшін? Өйткені оның составында жаңағы химия өте көп, сол үшін сіздерде пайдасы өте аз болады. Мұрныңыз әрдайым бітеліп жатады, я, мұрынға капля, қыздар. Сіздер тамызсаңыздар өте жақсы. Составында ең бастысы қара зере майы бар. Қара зере майы, білесіздер, барлық емге, жаңағы ауруға ем екен, дауа екен барлығымыз білеміз. Және де білесіздер ғой, я, Балзия ханым танитын шығарсыздар барлықтарыңыз, я. Сол ханым да әрдайым айтып жүреді ғой, осы көркем дүкенде барлығы халал, алсаңыздар болады деп, я. Дәл сол қыздар шынымен де жаңағы мықты психологымыздың өзі айтып отыр да, әрдайым осы дүкеннен алсаңыздар еш өкінбейсіздер, өзім сіздерге 100% гарантиямын деп айтып жүреді ғой. Дәл солай мен де айтқым келіп отыр, менің өзім сіздерге 100% гарантиямын, қыздар. Әрбір алған заттарыңызға өте ырза болатын боласыздар. Тағы сұрақтарды көрейін, я, эфир сақталады ма дейді. Егер қаласаңыздар, сақтаймын, қыздар. Аллергиялық атын толық жазып қалдырады ма дейді. Қыздар, аллергиядан құтылуға өте жақсы көмектеседі. Сіздер мысалы, бір айда, я, бір айда жаңағы жайлап аллергияны ол бірден жойып жібермейді ғой. Ол жайлап өзінің жаңағы жақсы жағын сіздерге жайлап тигізе бастайды, я. Сіздердің аллергияларыңыз жайлап кете бастайды. Ол бірден жаңағы чудо емес та, енді прямо чудо деп айтпаймыз ғой. Бірақ бұның чудо масло деп тұр ғой, бұның атының өзі чудо масло деп тұр да. Ертең эффектін көргенде өздеріңіз ырза боласыздар. Шынымен де аллергиядан ауыратын қыздар өте көп. Астмадан ауыратын қыздар өте көп. Менің жаңағы марафонма келгенде көбісі сондай өздерінің ауруларын айтады. Таң қалам, шынымен де сонша көп ауруларды жинап алғансыздар өздеріңіздің денелеріңізге, қыздар. Оны қайдан алуға болады дейді. Комментті қосайын, я, қыздар. Сосын сұрақтарыңызды қоясыздар. Мынаны скрин қылып жасап алсаңыздар. Я, скрин қылып жасап алсаңыздар, сосын мен уже комментқа көшейін, сұрақтарыңызға жауап берейін. Ұзақ созудың қажеті жоқ, білесіздер. Әрбір жаңағы халал өнім ол сіздердің өздеріңіз үшін пайдалы екен. Так. Бұл не дейді? Дәрі ма дейді? Жоқ, қыздар. Бұл дәрімен. Саламатсыздар ма? Сұрақтарыңыз бар ма, қыздар? Сұрақтарыңыз болса, нақты жазсаңыздар, кеш жарық дейді. Айнұр ханым, халіңіз қалай, жақсы ма?
Так. Сұрақтарыңыз бар болса, жоқ қыздар, кез келген мұсылманды кенде ол сатпайды. Олар өздері жағы сіздерге жеткізіп береді почтамен. Ең басты сіздер бір көріп шығыңыздар парақшасын, сол жерден өздеріңізге қайсы сіздерге жаңа керек, соны ғана алсаңыздар болады. Сосын менің жаңа Гүлбала 2021 деп айтсаңыздар, сіздерге 10% міндет түрде жеңілдік жасайтын болады. Жоқ, Адема ханым, кеш қалған жоқсыз, мен эфирді сақтайын қыздар, сосын көріп аласыздар, я? Қайдан алуға болады дейді. Адалият ханым, номерін жазып қойдым, сразу менеджерға жазсаңыздар болады. Сұрақтарыңыз болса, сосын қоясыздар, я, қыздар, мына жерде тағы сұрақтар болса. Нәтиже болса аламыз дейді, бағасы қанша. Қыздар, бағасын көргенде өздеріңіз шок боласыздар. Вообще арзан, барлығы өте-өте арзан қыздар. Даже былай сіздер набормен алатын болсаңыздар, тіптен өте арзан шығады сіздер үшін қыздар. Мына недегі аптекадан мысалы 4000, 5000, я, сондай бағаға алатын болсаңыздар, бұлардың бағасын көргенде өздеріңіз таң қалатын боласыздар. Өйткені не үшін? Табиғи заттар ұзақ сақталмайды. Сосын табиғи заттарды жаңағы сақтау үшін, я, міндетті түрде жаңа өзінің температурасы болады. Солай сіздер определенный уақытқа ғана ұстап тұра аласыздар да, сол уақытта қолданып өздерің жақсы нәтижесін көретін боласыздар. Ал химия болатын болса, ол жылдап тұра береді. Оның эффекті болмайды сіздердің денсаулықтарыңыз үшін, қыздар. Так. Гүлбала, Ташкент, Өзбекстан, қыздар, барлық жерге доставка бар. Осы номерге жазыңыздар, сіздерге доставка жасап береді. Примерно айтсаңыз қанша болатынын дейді. Мына номерге жазыңыздар, қыздар, мына где-то 10-10-ға да жетпейтін шығар, мына үшеуі. Сонда келгенде біреуі 3000, мүмкін одан да арзан, білесіздер, иә? Қандай да бір фирманың сіздер мысалы да, иә? Жаңағы омегасын алатын болсаңыздар, иә? Бір 11000, біреуін ғана бір ай ішіп сіздер бір 11000, 12000 алатын болсаңыздар, ал мына жерде сіздер 1 2 3 4 қып лай жинап, осының барлығын сондай бір жаңағы заттың бағасына аласыздар. Өте арзан болады, қыздар. Нәтиже болса аламыз, бағасы қанша дейді. Қай жақтың өнімі дейді. Қыздар, сұраңыздар. Жоқ, қыздар, 20 мың емес. Мен сіздерге 20 мың деп айтқан жоқпын. Сіздер көріңіздер, бірінші кіріп көріңіздер, өздеріңіз таң қаласыздар деп айтып жатырмын ғой. Неге арналған дейді? Қыздар, бұның барлығы көктем мезгілінде иммунитетті көтеру үшін арналған. Көктем мезгілінде сіздерге Д дәрумені болсын, омега-3, қара зере майы, оның барлығы профилактика ретінде иммунитетті көтеру үшін, қыздар. Сосын мен мына затқа өзім рыза болам, әрдайым қолданып жүрем, да, уже қанша болды, біраз уақыт болып қалды қолданып жүргенге. Сіздер де көрсеңіздер болады, шынымен де иммунитетті өте жақсы көтереді. Сосын гемоглобинді жақсы көтереді. Көп қыздардың проблемасы бас айналу, не үшін? Екен гемоглобин түсіп кетеді, қаны азайып кетеді. Соның барлығын қалыпқа келтіру үшін міндетті түрде күнделікті қолданып жүру керек. Мына дайын өнім, бағасы бірақ арзан. Сіздер кәдімгідей килограмдап алатын болсаңыздар, бір 10-20 мыңға шығып кететін шығар, да, өздеріңіздің алып жүрген заттарыңыз. Ал мынау даже 5000-ға да жетпеуі керек бағасы. Солай, қыздар. Арықтағым келеді дейді. Қыздар, арықтайтын қыздар, маған WhatsApp-қа жазыңыздар. Барлықтарыңызды арықтатамын. Сосын иммунитеттеріңізді көтеремін. Өзімнің күтімімен бөлісемін сіздерге. Әрдайым қалай массаж жасау керек, маска жасау керек, барлығын өзім көрсетіп, қалай дұрыс тамақтану керек, қалай тамақты дұрыс жасау керек, барлығын өзім видеомен өзім түсіріп сіздерге көрсетіп жүрмін күнделікті. Солай, қыздар, барлығы түсінікті болса, я, алдағы уақытта міндетті түрде сұрақтарыңыз болса, мына менеджерге жазыңыздар, WhatsApp номерін жазып қойдым, скрин қылып алыңыздар, мен мына эфирді сақтап қояйын, сіздерге керек болса, алдағы уақытта өздеріңіз көресіздер. Сау болыңыздар, қыздар, барлықтарыңыз.